2023 жылғы 19 наурызға тағайындалған Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі мен мәслихаттары депутаттарының кезектен тыс сайлауын дайындау және өткізу мәселелері бойынша Жамбыл облыстық сайлау комиссиясының кеңейтілген отырысы өтті. Жиынға құзырлы мемлекеттік органдардың басшылары, саяси партиялардың, қоғамдық бірлестіктердің, аумақтық және округтік сайлау комиссияларының төрағалары мен орынбасарлары қатысты. Кеңейтілген отырысты Жамбыл облыстық сайлау комиссиясының төрағасы Серғали Айдапкелов ашып, қатысушыларды күн тәртібімен таныстырды. 2023 жылғы 19 наурызға тағайындалған Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі және мәслихаттар депутаттарының кезектен тыс сайлауына 12 аумақтық, 194 округтік және 499 учаскелік сайлау комиссиялары қызмет көрсететін болады. Жалпы комиссия мүшелерінің саны 4825 адамды құрайды. Жамбыл облысында алдағы сайлауға шамамен 720 мың сайлаушы сайлауға қатысады деп күтілуде. Қазір орталық сайлау комиссиясы менен мына ақпараттандыру министрлігі республика бойынша бір жаңа форматты қарастырып атыр. Ондағы мақсат айталық кеше құжаттарын өткізген, кандидаттыққа өткізген азаматтардың құжаттарының сәйкестігін анықтау үшін ақпаратты жаңағы Талғат Салқанұлы айтқан мемлекеттік органдарға жеткізуді былай қалай дейді, вручную емес, жаңағы мәслихаттың ЕСИДО бағдарламасы, программасы арқылы жеткізу мәселесі қарастырылып отыр. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттарын сайлау аралас сайлау жүйесі бойынша жүргізіледі. Жалпы Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі конституциялық заңға бекітілген тәртіппен сайланатын 98 депутаттардан тұрады. Олардың 69 депутаты, яғни 70% бір тұтас жалпыұлттық сайлау округі бойынша партиялық тізімдер бойынша саяси партиялардан және 29 немесе 30% бір мандаттық аумақтық сайлау округтері бойынша жасырын дауыс беру кезінде жалпыға бірдей тең және төте сайлау құқығы негізінде сайланады. Бір мандаттық аумақтық сайлау округі бойынша кандидат тіркеу болды. 20 қаңтарда басталады және 18 ақпанда жергілікті уақыт бойынша 18:00-де аяқталатын болады. Бір мандаттық аумақтық сайлау округі бойынша кандидаттар тіркеу туралы хаттаманы орталық сайлау комиссиясына ұсыну бұл округтік сайлау комиссияларының құзырында 5 күндік мерзімде қаралған. Партиялық тізімдердің тіркелгені туралы хабарды бұқаралық ақпарат құралдарында жариялау, жаңа айтып кеттік, бұны егер мәжілістік болса, бұл орталық сайлау комиссиясының құзырында, облыстық деңгейде біздің тиісті комиссиялардың құзырында. Сайлау бойынша екі сайлау округтері құрылды. Бірінші сайлау округінің орталығы Тараз қаласы. Бұл округдің құрамына Тараз қаласы, Жамбыл, Жуалы, Талас аудандары еніп отыр. Ондағы сайлау учаскелерінің саны 235, сайлаушыларының саны 367245-ті құрайды. Номер екінші сайлау округіне Құлан ауылы Рысқұлов ауданы кіреді. Бұл округдің құрамына Сарысу, Мойынқұм, Байзақ, Тұрар Рысқұлов, Меркі, Шу, Қордай аудандары еніп отыр. Ондағы сайлау учаскелерінің саны 264, сайлаушы Құрамы саны 353914-ті құрайды. Тахмина Талибжан, Нұрланбек Тұрсын, Ерболат Жақа, 77 News.